Ұлттық бірегейлікті ұлықтаған жоба 8-ші және 13-ші қыркүйек аралығында өтетін 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны бүкіл түркі әлемі көз тіккен дүбірлі дода болғалы тұр. Оған 89 мемлекеттен 2000-нан аса спортшы қатысады деп күтілуде. Түркі елдерінен бөлек Бруней, Либерия, Венесуэла, Ирландия, Доминикан, Гамбия сияқты елдер ойынға алғаш рет қатысқалы отыр. Елімізде 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарын қолдау және жобаны халық арасында насихаттау жұмыстары басталып кетті. Мысалы, Қордайда Ноғайбай ауылында этноауыл жобасы қолға алынды. Арғайты өзенінің жағалауында өткен шара бірлік керуені жобасы аясында ұйымдастырылған. Рухани құндылықтар дәріптелген бірлік керуенімен келген қонақтарды жігіттің жеті қазынасы саналған жүйрік ат, құмай тазы, қыран бүркітпен қарсы алды. Мұнда қазақы нақыштағы этноауыл құрылып, алты киіз үй тігілді. Ақшаңқан киіз үйлердің әрқайсысы өзіндік ерекшелігімен тақырыпқа сай безендірілді. Мәселен, бірінде қазақтың салт-дәстүрлері көрсетілсе, екіншісінде тарихи жәдігерлер болды. Сонымен қатар этноауылда қазақ күресі, аударыспақ, садақ ату, тоғызқұмалақ, асық ату, арқан тарту секілді ұлттық ойындардан жарыстар өтті. Көшпенділер халқының спортын тарихы әлде қайда тереңде жатыр. Міне, біз сондай қуаныштымыз, сол осы іс-шараны ұйымдастыруға өткізуге қолдан келген өзіміздің көмегімізді істейміз. Бұл күні этноауылда қазақ халқының қонақжайлығы мен дархан көңілін паш ететін ұлттық тағамдар фестивалі ұйымдастырылған. Мұнда шеберлік сабақтары өткізіліп, әрбір келуші қазақтың ұлттық тағамдары мен сусындарын дайындауға мүмкіндік алды. Этноауыл іс-шарасына келіп қатысып отырмыз. Бұл этноауылдың басынан келгеннің барлық жерде қазақ үйлер қазақтың бұрынғы іс-шараларын көрсетіп, жақсы іс-шаралармен өткізіп жатыр. Этноауылға келгендер ұлттық ойындардан көріністер тамашалады, ал күміс көмей әншілер халық әндерін Алатаудың баурайында қалқытты. Сәуле Мұхадинқызы, Айбек Нәкен, Ақмарал Ғалиқызы, Айқын Ақпарат.